Академия арнасы. Мың 926 жылы, яғни осыдан 100 жыл бұрын Баку қаласында өткен тұңғыш түркологтар съезі тарихы мен тағдыры ортақ тілдес халықтардың 20 ғасырдағы ғылыми, мәдени өмірінде айрықша орын алатын оқиға. Аталған съездің мән маңызын талдап талқылау мақсатында осы тарихи оқиға төңірегінде ғалымдардан сұхбат алуды жөн көрдік. Жалпы бұндай үлкен тарихи оқиғаны ұйымдастырған кім деген сұрақ болады ғой. Сол ұйымдастырушы адам ол 1924 жылы Самойлович деген шығыстанушы ғалым. Ол кісіні жалпы ғылыми қауым түркі танушылар жақсы біледі. Қазақстанның жаңағы ғылым академиясының филиалының төрағасы болған кісі. Сол кісі ұсыныс айтады. Яғни түркі халықтарының осында үлкен бүкіл одақтық түркологиялық съезін шақырайық деп. Және ол съезге барлық түркі халықтарынан басқасын қосқанда 100-ден астам делегат шақыру керек, және бұл бас қосу 15 күн болу керек дейді. Сөйтіп 24 жылы айтылады, бірақ ол талқылана кеп 2 жылдан кейін осы жүзеге асады ғой. Себебі патша үкіметінің тұсында әлі совет үкіметі құрылмай тұрып, ең бірінші осы латын жазуына көшу керек, араб жазуын тоқтатуымыз керек деген мәселені сол Әзербайжанның қайраткері Мирза Фатали Ахунды көтерген болатын. Кейін революция жеңіске жеткеннен кейін осы идеяны тағы да сол Әзербайжаннан шыққан қайраткерлер Самат Ағамалыұлы, Нариман Нариманұлы қостайды. Сондықтан осы идея Ленинге өте ұнайды. Сондықтан Ленин бірден жаңа әліпби комитетін ашып береді, бүкіл қаржыны сол Әзербайжандарға аударады. Сол Әзербайжанның үлгісімен басқа да түркі тілдес халықтардың бәрі де латын жазуына көшеді. Құрылтайда, съезде ең үлкен мәселе мынау әліпби мәселесі ғой. Латынға өтеміз бе, жоқ араб графикасында қаламыз ба деген мәселе. Осы ең үлкен мәселе осы болды. Бұл жиынға 6 қазақ қатысқан. Ахмет Байтұрсынұлы бастаған. Тағы бір деректерде жаңағы Әміре Қашаубаевтың да қатысқаны туралы айтылады. Ахмет Байтұрсынұлы, Біләл Сүлейіп, Елдес Омарұлы, Азиз Байсейітов және Москвадан шақырған Нәзір Төреқұлов. Міне, Байтұрсынұлы көрді. Нәзір Төреқұлов. Ар жағында міне, мынаның ар жағында Елдес Омарұлы тұр. Мына жерде осының жанында мына ойдайым кім? Әміре Қашаубаев, бәрі-бірге сөйлесіп тұрған жер ғой. Қазақстаннан Әзіз Байсейітов барады, Біләл Сүлейіп барады, Нәзір Төреқұлов барады, Елдес Омаров барады, Байтұрсынов барады, бірақ Байтұрсынұлы Түркияның шақыруымен барады. Кейін мұрағат деректерінен қарастырғанымызда Әзіз Байсейітов пен Біләл Сүлейіп нақты мәлімет келтіре алмаған үшін, дұрыстап сөйлей алмаған үшін қайта-қайта сөгіс алады. Ал ол баяндамада Байтұрсынов өте жақсы сөйлейді, керемет сөйлейді. Және сол кезде араб жазуын жақтаушылар оның нақты себептерін айтады. Ахмет Байтұрсын айтады, әліпби деген таңбалардың жұмағы. Ол тілдегі, қазақ тілдегі таңбаларға сәйкес келу керек, соны дәл таңбалай білу керек, және ол жерде бас артық таңба болмау керек, барлық әріпке дәл толық сәйкес келу керек. Ол үйренуге жеңіл болу керек, үйретуге жеңіл болу керек, жазуға, оқуға жеңіл болу керек. Осындай бүкіл қажетті шарттарын бәрін айтады. Және сол съезде бір қызығы барлығы да мақұлдайды. Байтұрсынның жазуы өте керемет жазу, теңдесі жоқ жазу, бірақ қазақтарды ұшпаққа шығарайын деп отырған ешкім жоқ. Сондықтан олар қазақ жазуына бұрыннан қолданылып келе жатқан жазуға емес, Әзербайжанның жазуына көшеміз дейді. Конференцияның тақырыптары терминология, оқыту, жазу, орфография деп бөлінеді. Сол бөлінген әрбір комиссияда міндет түрде Байтұрсынов комиссиясының мүшесі болады, және 8 күнде 15 отырыс болады. 15 отырыс таңертең сағат 9-да басталады, кешкі 9-да аяқталады. Яғни 12 сағат бойы үзбей талқылау, баяндау және пікірталас жүреді.
Съезден келгеннен кейін Ахмет Байтұрсынұлы Түрікшілер құрылтай атты мақала жазды. Мұнда съезд туралы құрылтай қарауына арналған 14 басты мәселе еді. Соның әрбірінен 4-5, қатта 8-9 баяндамалар жасалды. Бірақ мәселе көп болғанымен, құрылтай шақырушылардың көбінесе көздегені латын қарпі екендігін құрылтай ашушылардың да, үкімет тарапынан құттықтаушылардың да сөзінен көрініп тұрды. Солай болған соң қаріпке қатысы бар мәселелерге көбірек зер салынып, солар көбірек талқыға түсіп, басқалары ат үстінен айта өткен сияқты болды, деп негізгі 14 мәселені тізбектеп көрсетеді. Мақаланың қысқаша мазмұнына тоқталатын болсақ, бірінші Түрікшілер құрылтайы 1926 жылғы 26 ақпанда басталып, 6 наурызда аяқталған. Құрылтайға түрік нәсілді халықтардың көпшілігі қатысып, бұрын жүзбе-жүз кездеспеген халық өкілдері алғаш рет бас қосқан. Қаралған 14 негізгі мәселенің ішінде ең көп талқыланғаны әліпби, қаріп мәселесі болған. Құрылтай ұйымдастырушыларының басты мақсаты латын қарпіне көшу екені ашық байқалған. Көтерілген мәселелер емле, пән сөз, әліпби, ана тілін оқыту әдісі туралы еді. Бұл төңірегінде ғалымдардың пікіріне де назар аударайық. Осы съезде негізі бірнеше мәселе көтеріледі. Оның ішінде әліпби мәселесі, емле мәселесі, термин мәселесі, ана тілінде оқыту мәселелері көтеріледі. Бірақ ерекше сөз болған мәселе бұл әліпби мәселесі. Өзі шыны керек сол неден съезден келгеннен кейін Ахмет Байтұрсынұлы жаңа мектептің 1926 жылғы 7-8 нөмірінде Түрікшілер құрылтайы деген мақала жазады. Сол мақаласында Байтұрсынұлы осы съезді бүкіл бәрін талдайды. Осы бүкіл одақ конференция қалай болды, не болды деген мәселенің бәрін басын ашып айтады. Сонда айтады, бұл конференцияның қаулысы алдын ала шешіліп қойған дейді. Қаулысы алдын ала шығарылып қойған, алдын ала шешімге келген. Себебі Әзірбайжан қайраткерлерінің Ленинге айтқанда идеясын, Ленинге өте ұнайды ол идея. Сондықтан мәңгүрт жасаудың ең төте жолы, діннен айырып жіберудің, ұлт ретінде ұлттық санадан, тілдік санадан айырудың ең төте жолы жазу графикасы деп есептейді. Ол графика ауыстыру міндетті түрде таныммен байланысты, когнициямен байланысты. Сондықтан Ленин оны бірден қостайды. Сол себепті ол осы конференцияда, жиында алдын ала қарар қабылданып қояды. Осы конференцияда сөйлеген сөзінде Байтұрсын бүкіл фактілердің бәрін, дәйектердің бәрін келтіре отырып айтады. Бізге шынымен жандарыңыз ашса, бізге әліпби керек емес дейді. Біз өзіміздің әліпбиімізді реформалап алдық, жөндеп алдық дейді. Бізге керегі дұрыс мектептер дейді, дұрыс залдар дейді. Осы конференция өткізіп атқан сияқты үлкен зал болса, біз өзіміз ақылдасатын, кеңесетін жеріміз болатын еді дейді. Ахмет Байтұрсынұлы мынау құрылтайдан келгеннен кейін, съезден келгеннен кейін Түрікшілер құрылтайы деген мақала жазып, сол жердегі болған мән-жайды баяндайды, халыққа түсіндіреді. Сол кезде бір айтқаны, ақаң 12 жылы ұлттық әліпби жасап берді ғой бізге. Латын графикасымен емес, кәдімгі араб графикасын жетілдіріп, ұлттық әліпби жасап берді. Ал енді мына түрікшілердің құрылтайындағы дауыс берген кезде көп дауыстың латын әліпбиін жақтауы, оның басты себебі мынандай. Латын әліпбиімен ғана ұлттық әліпби жасауға болады, ұлттық жазу жасауға болады. Мынау араб таңбасымен ұлттық әліпби жасау мүмкін емес, сондықтан оны тастап бәріміз латынға көшейік дейді. Осыған ақаң таң қалады. Өзінің 10-шы жылы, 12-ші жылы жасаған әліпбиін сол жерде таныстырады, көрсетеді. Барлығы оны мақтайды. Бірақ өкінішке орай барлығы латын әліпбиді қолдап, ақырындап Әзірбайжан республикасы бастап латын әліпбиіне көше бастайды бірден. Ал біздің латынға көшуіміз ақаңдарды ұстағаннан кейін, 29 жылдан кейін өріс алды. 26 жылғы бас қосу бұл түркі жұртының латын мен арабтың қайсысын немесе кирилл жазуының қайсысын таңдаймыз деген жолда оны бір бағытқа салайын деген сол басты мақсат етіп алынған жиын еді. Сол құрылтайдан бізде қазір стенографиялық жазба ғана бар. Сонан кейін Байтұрсыновтың сол жиыннан келгеннен кейін жариялаған шағын мақаласы бар.
Осы екеуінен басқа бір дұрыс нақты дерек жоқ. Бірақ дегенмен де бұның өзіне шүкіршілік. Мысалы, стенограмма тура сол жиынды айна қатесіз жазбаға түсірген стенограмма. Ахмет Байтұрсынұлының бұл жиынға қатысқандағы негізгі мақсаты өзі кезінде 1912 жылы түзген төте жазуды түркі жұртына ортақ жазу жасау болды. Өкінішке қарай, өздеріңіз білесіздер, түркі съезінде Ахмет Байтұрсынұлы бір дауысқа кем шығып, латын жазуы алға озғанын. Бұл жердегі тарихи мәселе не деп қарастыратын болсаңыз, ең өкініштісі, түркі ғалымдары ішінде Поливановтың кемелденген жазу енді түзетуді қажет етпейтін деп мойындалған жазуды басқа ағайын бауыр жұртшылыққа мойындата алмауында еді. Бұл түркі тарихындағы бұл құрылтай ғылыми әлеуеті және саяси әлеуеті қарастырған мәселесі жағынан бұл бүгінге дейін ондай құрылтай өткен жоқ. Өте сондай маңызды түркі тарихында, бірақ бұның салдары сол салмағына қарай салдары да өте ауыр болды. Неге десеңіз, 1000 жылдық тарихы бар араб графикасынан ажырадық біз. Екіншіден, бұл әрине бұған ғалымдар бастамашы болған, шын мәнінде. Өйткені оны айта келсек, әлі мәселесі көп. Араб жазуының көптеген қиындықтары бұған себеп болған, латын әліпбиіне көшуге себеп болған. Және сол саяси мақсаттарға сәйкес келгенде саясат оны жақсы пайдаланып кеткен. Мен бұны ұдайы айтып жүрмін. Бұл тек қана биліктің ұдайы жоспарлауымен, халықты адастырумен болған жоқ. Оған егер дәл солай болса, 131 зиялының ішінде ең болмағанда бір оны білмей қалмас еді ғой. Негіз шын мәнде өзінің қалауы болды. Түркі халықтардың, әсіресе әзербайжандардың мына араб әліпбиі ежелден қолданып келе жатқан және харакаттар жазылып келетін сол әліпби жүйесінен олар құтыла алмаған, оның қиындықтарынан құтыла алмаған. Оны Байтұрсынұлы реформа жасаған. Біз одан шешіп алғанбыз, олар шеше алмай қалған. Сонымен латын әліпбиіне көшу қажет. Мынадан қиындықтан құтылудың бір жол латын әліпбиіне көшу керек деген оларда сондай идея болған. Бұл идея тұрғысынан дұрыс еді әрине, бірақ оны саяси жүйе өзінің мақсатына пайдаланды. Неге? Қандай мақсаты? Бірінші, оларды діннен, түркі халықтарын діннен ажырату керек болды ғой. Оған сол ыңғайлы болды. Түркі халықтарын діннен ажырату мына Кеңес одағының саяси мақсаттарына сәйкес келетін жаңа буынды тәрбиелеу үшін олардан діннен ажырату керек болды. Жалпы интернеттен бұл бірінші түркологиялық құрылтай туралы анық болмаған видеолар тараған. Интернетте бар, Әзербайжан тілінде, Әзербайжан дерек көздерінде. Мен бұны бұрында 2014 жылдан бері осы интернет желісі арқылы білетімін, бірақ оған баруға мүмкіндік болмай жүрген. 2022 жылы мемлекеттік грант ұтып алғанбыз. Ахмет Байтұрсынұлының жазу реформасы, теориясы және тәжірибесі деген менің жетекшілігімде. Соның нәтижесінде біз іссапарларға Бакуге барғанбыз. Менің түпкілікті мақсатым Ахмет Байтұрсынның тірі дауысын табу еді. Бакуден сондай тірі дауыс табылады деген сондай үмітім болған. Нәтижесінде біз алғаш рет сол архивке бардық. Және сол архивтен осы видеоны тауып, түпнұсқасын көріп, және ол жерден Ахмет Байтұрсынның 7 рет көрініс табатын бейнесін анықтадық. Қасымда Әрлен деген, Әрлен Сейітбатқал, жас маман, анамаст болашағынан көп үміт күттіретін жас маман болды. Сол екеуміз бірге барып тауып алып келген болатынбыз. Ахмет Байтұрсынұлының музей үйінің төрінен жәдігер ретінде орын алған осы тарихи кезеңді біз ұлт жазуы ұлық іс деген тақырыппен сол кезеңді толық көрсетуге тырыстық. Осы жерде Ахметтің айтқан сөзіне аса бір мән беретін болсаңыздар, тіл адамның адамдық белгісінің зоры, жұмсайтын қаруының бірі дейді. Біздің заманымыз жазу заманы. Жазу мен сөйлесу, ауызбен сөйлесуден артық дәрежеге жеткен заман дейді. Әрине осы заманауи форматтың өзіне салып берген Ахметтің төте жазуы ұлттық
ұлттық тініміздің нағыз діңгегі екені рас. Сол себепті де сол кезеңді бүгінгі өскелең ұрпақ түсінсін деген мақсатта төрімізде өзгелерге өнеге етіп ұсынамыз. Қорыта айтқанда, 1926 жылғы Бакуде өткен тұңғыш түркологтер құрылтайы санамызда мәңгі сақталған естелік. Ол халықпен бірге өмір сүріп келе жатқан идеялар тізбегі, түркі халықтарының ортақ тілі, ортақ жадты сақтауға ұмтылысы әлі де өзекті. Бұл тарихи жиын ғылымның, ой еркіндігінің және рухани бірліктің рәмізі. Уақыт қанша өтсе де оның мәні кемімейді.